Елордалық Астана мюзикл театры 6-шы маусымын ашты. Шығармашылық ұжым көрермен назарына ОБТ драмасын ұсынды. Туынды белгілі драматург Людмила Разумовскаяның «Қымбатты Елена Сергеевна» атты шығармасына негізделген. Біз адам баласы өмір бақи емтихан тапсырады. Біз бұл жерде тек қана осы ОБТ, ЕНТ деп жатамыз. Сол жайында ғана емес, біз осы жайында қойылым қойып көрдік. Бұл жерде әрине екі үлкен буын мен кіші буынның арасындағы түсініспеушілік ол әрдайым болып жатады. Айта кетейік, Астана мюзикл театры жаңа маусымда көрермендерін бірнеше премьералық қойылыммен қуантпақ. Оның ішінде сатира жанрындағы спектакль де бар. Қазіргі күні өнер ұжымы барлық сатиралық талаптарды сақтай отырып, қызу дайындық жұмыстарына кірісіп кеткен. Мәскеу филармониясында оркестрдің сүйемелдеуіндегі ертегілер бөлімінен концерт өтті. Кеште сахна төрінде филармонияның академиялық симфониялық оркестрі, дирижер Игорь Манашеровтың басқаруымен өнер көрсетті. Концертте Дворжак, Дюк, Холст, Гершвин, Копленд және Бриттен сынды асқақ композиторлардың бірегей туындылары шырқалды. Бұл шығармалар арқылы тыңдармандар Александр Волковтың «Зубержат қаланың сиқыршысы» атты. Таңғажайып ертегілер әлеміне енгендей болды. Сиқырға толы ертегіні танымал театр және кино артисі Мария Александрова оқып берді. Мәскеу филармониясы оркестрдің сүйемелдеуіндегі ертегілер бөлімінен тағы бірнеше концерт беруді жоспарлап отыр. Қараша айында оркестр актриса Анна Большованың қатысуымен «Көк жебенің саяхаты» атты ертегіні тыңдарманға ұсынбақ. Ал ақпан айында Дмитрий Назаров Вильгельм Гауфтың «Мұзды өлке» атты шығармасын оқып береді. Сонымен қатар сәуір айында танымал Мэри Поппинске арналған концерт өтеді. Кеште музыканттармен бірге сахнада актриса Нон Гришаева өнер көрсетеді. Вигмор Холл сахнасында танымал неміс баритоны Кристиан Герхайер өнер көрсетті. Музыкалық кеш бағдарламасына Отмар Шок және Гектор Берлиоз сынды композиторлардың туындылары енді. Айта кетейік, опера әншісі Кристиан Герхайер Мюнхен, Франкфурт, Вена, Мадрид, Сюрих және Лондондағы алдыңғы қатарлы опералық театрлардың құрметті қонағы. Мәңгілік ел галереясында танымал жазушы, халықаралық публицист, академик Бақыт Рүстемовтың жеке көрмесі ашылды. Мәдениет басқармасы мен Нұрсұлтан қаласы әкімдігінің бірлескен музейлер дирекциясының ұйымдастыруымен өткен іс-шара ел тәуелсіздігінің 30 жылдық мерейтойына арналды. Бақыт Рүстемовтың құрметіне осыдан 10 жыл бұрында тәуелсіздіктің 20 жылдығына арналған көрме өткен болатын. Қазақстан Республикасының президенті әкімшілігі, мәдениет министрлігі және облыстық әкімдіктердің ақпараттық қолдауының арқасында еліміздің барлық облыс орталықтарында, сонымен қатар кейбір аудандарда өз көрмелерімді өткіздім. Олар менің шығармашылық және халықаралық деңгейдегі жұмысым туралы баяндайтын үш бағыттан тұрады. Көрменің бірінші бағыты бойынша жазушының кітаптары мен халықаралық публикациялар ұсынылды. Экспозицияның бұл бөлімі тәуелсіздік және Қазақстанның халықаралық публицистикасы деп аталады. Ал екінші бөлімде автордың әлемдік әдеби оқиғаларға қатысқаны үшін алған наградалары, марапаттары мен сыйлықтары көрініс тапты. Оның ішінде Вьетнамның жазушылар одағы табыстаған медаль бар. Сонымен қатар танымал жазушы орыс әдебиетіне қосқан зор үлесі үшін бірқатар сыйлықтар мен марапатталған. Сергей Есенин атындағы орден, Лев Толстой атындағы және әдеби олимп медальдары да көрмеге қойылған. Үшінші бөлім тәуелсіздік және Қазақстанның халықтық дипломатиясы атты фото көрмеден тұрады. Қазақстанда халықаралық публицистер көп пе деп сұрап жатады. Әрине жеткілікті деп айтар едім. Дегенмен тілшілердің айтуынша, басқалары жылына бір рет қандай да бір мемлекет туралы мақала жарияласа, мен бұл жұмысты үздіксіз жүргіземін. Бақыт Рүстемов әлем халықтарының достығы туралы жазылған 30 кітаптың авторы. Оның жұмыстары көбінесе қазақ, өзбек және орыс тілдерінде жазылған. Сонымен қатар 2018 жылы Лондонда жазушының The Earth is Our Common Home атты кітабы жарық көрді. Бағдарлама соңында жақын күндер өтетін іс-шаралардың афишасын ұсынамыз. 9-шы қазан күні Теміртаулық жас көрермендер театры Обломов қойылымын көрермен назарына ұсынады. 9-шы және 10-шы қазан күндері Алматыдағы неміс театрында Never Forever спектаклінің премьерасы өтеді. Ақмола облыстық орыс драма театры 9-шы және 10-шы қазан күндері 26-шы нүкте деректі трагедиясын сахналамақ.